Шотқа келдік. Көкенің шаңырағына. Ақтөбеден келген қонақтар. Алматыдан келген қонақ. Шоқтамыз. Үлкен көкемен абысының шаңырағына келдік. Алла берсе, қазір аға шүйге барып музейдің заттарын алмастырамыз. Тұщықұдық ауылында халық ақыны Саттығұл Жанға ауылының 100 жылдығына орай дайындық басталып кетті. Сөйлесем енді ортаңда жүйрегін қызған арқалай, бұл дүнияның белгісі ұйқыдағы түсіндей, азамат болсаң кішік бол, мансапқа биік ісінбей, жаманға еткен жақсылық далаға кеткен. Қабиболла Сыдиықұлы, Ордалы Қосай, Шотан Батыр, Тобаниязы, Әлниязұлы, Мәтжанбей Тілеумағамбетұлы, Иса би Тіленбайұлы, Досан Батыр Тәжіұлы, Айдаришан Шақисламұлы, Ержан Қазірет Төлегенұлы сияқты үлкен тарихи тұлғаларға 30-дан аса киіз үйлер тігіліп, халық ақынының тойы басталайын деп жатыр. Мұсылманға парызды алдыңда кеткен сәбиін, мақшарда күні араша. Ақкенің 80 жасындағы баннерлері. Тойға келген адамдар керемет. Сол уақыттағы. Ақкенің марапаттары. Ақкен жайлы. Түрлі марапаттары. Ақкен жайлы. Менің папам, мамам, Ақкен. Мамасымен, кәкесімен. Жеңешем. Менің әкем. Мен келген отбасым жайлы қысқаша жазылған мағлұмат. Әкемнің ұрпақтары мінекей біздің әулеттеріміз. Әкемнің костюмдері, мынау шапаны, мынау да костюмі, мынау әкесінің шапаны мінекей. Әкемнің әкесінің шапаны. Біздің үйде сақтаулы тұрған осы шапан мен мына костюм. Мынау әкемнің өзінің үйі. Жеңешемнің, әкемнің өсерді өмір сүріп, балаларын өсірген, ұрпақтарын өсірген үйі. Атамыз туралы, толық әулеті туралы. Мына үлкен атамыз, мына үлкен атамыздың басына барған кездегі белгісі. Атамыз халық емшісі ғой. Танымал емші, танымал тауып деген, жұлдызды емші деген атақтары бар. Мына 80 жасындағы көріністер. Жей берсін біздің атамыз. Қорғап, қолдап жүре берсін кел. Менің нағашым Серік Адайұлы. Құдасы туралы әдемі пікірін жазып жатыр. Атамыздың, мынау атамыздың әкесінің киімі. Тие берсін әби атамыздың киімі. Бізден сөз айтып отқан, көрдік қой деп айтқаннан кейін да, Иә. Давай жақсылап. Айтқанда, ғашық болған қызы жара. Кім екен? Шөмнек екен. Ақкем қатырап сөйтеді, оны айтады сөйтіп. Бір қызға ғашық болдым дей ма? Бір қызға ғашық болдым дейді, сондағы. Біз дейтін манағы бастан аяқ тыңдағанда күшті қылып айтты енді ол. Келтіре алмай отырмын ғой. Жақсы қылып әңгіме қылып сөйтіп.
айтып талай ем беріп емінен жақсы болып жаңағы қайнымыз жақсы болып кетті ғой содан иманды болсын алдынан жарылғасын дейік сау бол. аман болсын кісінің талай емін алып қарапайым жаңағы қарапайым қаршап адам дәрігердің кімді айтып жатыр ма мен айтып бер жаңағы дәрігердің несіне қайтпай жаңағы түгел ыстық ішіп кетіп бет ауыздары өттеп соны дәрісін сөйтті бір күні мерген түсіме кірді ай менің деп сөйтеді жаңағы сосын өздері әуелден көңіл тату бірге отырған көрші болған сондай адамдар ғой сірә менің сірә ағам онда ағаға барайық деп сөйдеді апарсаң апаршы мені деп сөйтеді соны мекеме барып емін алып қарайған жаңағы дәрі шөптен не жасатады ғой соны емін жасадық 12 рет дей ма сондай ем жасадық арасына 3 күн салып біраз содан манағы үстінің қышығаны жазылып әр жерінен жара болып шығып содан жақсы болып кетті жаңағы мекенде талай сондай емдерінің сондай жақсы қасиеттерін көрдік қой емін алдық өзімде емдердім менде жүрегім сол емдер мына Белисаға жаттық Нұрақта қайда 80-90 жылдары ма 89-90 жылдар сол уақытта ауырып қырдың үстінде жүрегім сол ауырды сәлдерге аттан келіп жүре алмаймын содан ауылға көшіп келіп мына ойға әкеліп тастады мені Белисаға жаттым бір ай жаттым Белисаға сосын артынан мекеме барамын ғой жаңағы сонда айтады сен Белисадан ешқандай саған ем түсіп тұрған жоқ бірақ енді отпуске бірдеңе аласыңыз ғой былай жата бер дейді бірақ сол артынан мекемеден ем алып содан жақсы болып кеттім ғой молодец яғни ақемнің күштік осындай керемет елдің ішінде естілмей жатқан нәтижелері көп иә аллаға шүкір айтып жатыр мына апамыз иә алдынан жарылғасын баяғыда 7-8 класстарда осында каникулға келетін Балгенже апам бар осында тұратын Күйеуайдың жолдасы Балгенже соның туған інісінің баласымын ғой зима ауыратын еді ғой иә мекеңе баршы деп айтып қалдым сол мекең емін қабылдаған 3 кезек келіп біраз жаңағы емдік шөптері бар талдардың жапырақтары бар солардың алып беріп емдеп берген сол кісі сосын жаңағы атын ағаш үйіне кірейінші деп баяғы ескі әңгімемді айтып жіберейін деп еске түсіріп иә дұрыс айтады аяғың жақсы болып кетті ма содан емі қабыл болып неше рет алдыңыз 3 рет келдім ғой сол осындай күздерге таман қыстардан кейін сосын жаздарда 1 рет алдым ол уақытта 12-13 жастамын 11 жастамын ұмытып сол емі қабыл болып әйтеуір жақсарып содан кейін кеттік иә әлде де алла шипасын берсін осы ақемнің мынау өзінің киген киімдері мынау алған марапаттары шапан киіп жүрді деймін ол уақытта бұл шапан деген әкесінің шапаны мынау өзінің туған әкесінің ана жерде түні қалпақпен тұрған әкесі әне ақемнің ана қалпақпен отырған бар ғой жоғары ең жоғарыда тұрған сол әкесі сол әкесінің шапаны наурызға жанар еттім ғой сонымен группаласым ғой жанар сонда айтатын ол да айтып еді маған сол мекенге баршы деп дұрыс болған алла шипасын берсін рахмет осындай өзіңнің келіп жақсы болған ақемнен алған адамдардың емі көп қой нәтиже алған сондай нәтиженің елдің ішіндегі бірі ғой оның қаншамасы естілмей жатыр рахмет келіп атап арнап келіп жатқаныңызға сонда жанар кім болады сіздерге
біздің атамыздың музейіне алғашқылардың бірі болып Орынжан емші келіп жатыр. Бұл біздің атамыздың шәкірті, өзінің әдемі сөздерін жазып жатыр. Ama interview bir ayta koysan bak. Өткім келеді. Үлкен шара Тұщықұдық ауылында өтіп жатыр. Ауыл әкімі, белгілі халық емшісі Талайжанның жанына жалау болған Мерген Кәкенің бел немересі Наурызбек ініміз. Сондықтан бұл сәйкестікті, рухтар сәйкестігі десек те жарасады. Той оң болғай, Сәтекең атамыздың, Мерген Кәкеміздің рухы биікте шалқығай. Ізгі ниетпен Сәрсенбай Нұрпейісов. Ал видеоға түсейін деп әңгімелерді айтып отырмыз. Видео. Әдемі екен, керемет қылып сіз үйге бардыңыз ғой? Жетпеген шығар. Әдемі барлығы. Менің Жәке қайным таныстырып жатыр. Емші деген. Жұлдыз емші, арқалы емші. Арқалы емші деген. Бұл жерде жаңағы жазуға көзім жетпей тұр. Келген қонақтарымыз ата туралы өзінің ой пікірлерін жазып қалдырып жатыр. мерекелік шарада қауышқанымызға өте қуаныштымыз. Ғасырлар көбінен жеткен асыл үн, ұрпақ санасында сақталған рухани мұра. Жыраулық өнердің өміршең дәстүрі бүгін қайта жаңғырғандай. Халық жадында сақталған өнегелі ғұмыр мен өрелі өнерге тағзым ету ұлттық құндылықтарға көрсетілген құрметтің жарқын көрінісі. Сәттібай Жазғанұлының шығармашылық әлемі елдік мұраттың, адамдық парасаттың, халықтық дүниетанымның көркем шежіресі. Жыр жолдары арқылы заманның үні сөйлеп, ұлттың рухы асқақтатады. Біржан батырлы белес ұлы рухани мұрасын жаңа қырынан танып, күнгі бүгінгі аманатталған асыл қазынаның қадірін тереңдеп ұғынуға жол ашады. Намыстың арасында әуелі бәйтеректей танып жайған жыраулық дәстүр, Сәттібай Жазғанұлының сабақтасы қазақ мәдениетінің алтын арнасын толықтырды. Ұлт мәдениетінің көрігі жатырған рухани жұлдыздың сәулесі уақыт өткен сайын биіктей түсуде. Жыр көзінің жалауын биік ұстаған Сәттібай Жазғанұлының 150 жылдық мерейтойы ұлы руханияттың мерейін үстем етіп, қасиетті өнерді құдіретті ұлттаған тағылым
Sağlıklı şecirge Halmolgay. Құттықтау сөз Маңғыстау облысы әкімінің орынбасары Өрісбаев Абат Жәбірханұлы және де Маңғыстау ауданының әкімі Ниязов Ғалымжан Мұқырұлы, сондай-ақ Тұщықұлық ауылдық ардагерлер кеңесінің төрағасы ауыл ақсақалы Айталов Лес ағамызды шақырамыз. Құрмет қошеметтеріңіз. Көрнекті өкілі Саттықожа ауылы атамыздың 150 жылдық мерейтойына қош келдіңіз. Бүгін қасиетті Маңғыстау төрінде Маңғыстау елінің Қош келдіңіздер. Әмин. Төрлетіңіздер. Мерген әкем мені ана мотоциклмен ана жерге апар деп осы құмның үстінде жығып алғаным бар мотоциклмен. Қалпақ ұшып қалпағын кигізіп ақыры апарды ма апар деген жерінде. Естелік болсын. Рахмет сізге, рахмет. Тілегіңіз жаздың. Сосын келіп Наурызбекті келіп таныстырып жатыр ғой. Ар жақта қуып, бер жақта қуыпты. Сол ауылдың азаматтары өздері айтқан, сол жігіт болсын деп. Ілес ақсақалы келіп барды. Содан кейін келіп, енді бәрі бұйырайын деген зат бұйырады ғой. Бұйырған қашпайды деген. Кеше қайтты сайланып отыр. Ең үлкен мерекені созып ала өткізіп жатқан. жаңа бұйырған дейді, осы үйді күйеу боласың ғой ода. Солай. Көріп кетейін деп. Бердім бе? Желеп жата көрсін. Ана Баршан дейтін балада жаңа Жолжан танисыңдар ғой. Танимыз. Сол Баршан тек бір балдары, кішкентай балдар ауырса тек жүгіріп атаға барам дейді. Какаға барам дейді. Сосын тек ол кісі келеді. Жаңа мен үлкенмін, мен бір атақты адаммын демейді. Өздері жүгіріп келеді дейді. Өзі жаңағы соны біліп отырады дейді. Сен келетініңді біліп. Сосын келіп мәз болып, жаңағы өзі келіп емдеп кетеді деп отыратын еді. Сосын бізде талай келді ол кісіменен. Мен мына неге баратында Алматыға ана жазып жүрдім ғой. Сол уақытта сол кісі бірдеме жазып берді. Не жазып берген қайдан? Жолыңыз болсын деген ғой. Солай шығар еді. Солы көпке дейін костюмнің қалтасында салып жүрдім. Балам. Енді о жаққа барғанда шүкір жолымыз болып енді солай неттік қой. Енді бір қызығы бар. Мен ол уақытта қағаз жазып жүрген адам. Сен осы түбінде сен осы әнменен атың шығады деді. Опын ба? Содан енді артынан енді ән кітабым шықты ғой. Ал көріп келдік қой осылар деген. Бірнеше рет жаңағы менің сол шығармашылық кешім өтті. Былай қарағанда емес, енді ондай мен атағым шығады деген жоқпын енді. Бұл атағым шыққанда керемет, сондай болғанда кереметтігі де шамал дегенменен айтып елге қадарымыз жағын еттік қояды. Қалқа енді қалқа. Сенен естігеннен кейін мен жаңағы жолдасым базардың қызы ғой. Жаңа айтты. Солай ма? Иә. Енді сені мен Низатқа ойнайды деп ойлайсың. Дардай 70-тен кеткен адам. Бала жағымен ойнай бермейді ғой. Иә, сол мекенін танимыз, сені сырттан танимыз, мына баланы танимыз, ар жағын. Ал аман болыңдар. Сау, рахмет. Аға, желеп жатсын. Рахмет. Өзіңіз таныстырып кетіңіз енді мынау естелік болғасын. Менің атым қуантқан осы мекендерге күйеу бала болам, былай қарағанда. Осы қазір мына шайыр Ақтаудың адамдарымыз Жыңғылдының қазір Ақтауда тұрамыз. Сосын жаңа осы тойға деп мына жолдасым мына
Есболаевтардың жиені сосын шақырған. Сосын соны нетіп осы жерде осы кісінің музейі бар дегеннен кейін көріп кетейік. Рахмет. Ана кісілерді еске алып кетейік деп Өте дұрыс. зал оң болсын. Рахмет сізге. Рахмет.